Сәлеметсіздер қазақ елі. Мен Шымкенттен. Бүгін Досманбек пен Ләззаттың сағат 11-де Еңбекші аудандық сотында соты болу керек еді. Соған шыққан болатынмын. Сағат 10:30-да. Шықсам есіктің аузына екі жігіт ұстады мені. ДВД-ның жігіттері екен. ДВД-ның қызметкерлері. Сейілбек Қаратай және Бердімұрат Ерлан екеуі. Сөйтіп сізді бізге сіздің түсініктеме керек. Сіз Әбіләзіпті қолда не үшін түсініктеме беруің керек мәселелерге? Әбіләзіпті қолдағаныңыз үшін түсініктеме бересіз. Біз қасыңызда алып кетеміз. Мен осыны сотқа барасың дедім. Жоқ, сотқа сосын шыққаннан кейін барасыз. Жүріңіз деп мен машиналарына салып ДВД-ға алып келді. Түсініктеме бергізді. Сондай Әбіләзіптің несінің бәрі қарсы екенін білесіз ғой. Соған сондай шешім шыққан, ешқандай Әбіләзіптің ДВД-сын қолдамауымыз керек. Ол экстремизм ұйымы дегенді білесіз. Оның шешімін шықты дегенін білемін, бірақ бұл жазба түрде, қағаз түрінде, түсініктеме түрінде ешқандай ешкімге приказы, бұйрығы көрсетілмеген. Вот осында шешім шықты. Мен сол үшін оған сенбеймін дедім. Әбіләзіпті қолдайсыз ба? ДВК-сын 100% қолдаймын дедім. Алға Қазақстан партиясын оны да қолдаймын дедім 100%. Екеуі де халыққа жағымды бағдарлама, сол үшін қолдаймын деп айттым. Солай түсініктеме жазып бердім. Прокурорын шақырды, ол өзінің несімен таныстырды. Короче, митинге рұқсат шығуға болмайды андай мындай. Сіз рұқсат алып шығып, біз 10 рет рұқсат бер деп неге акиматқа уведомление қалдырғанбыз, бірақ еш уақытта бізге рұқсат бермеген. И бермейді да дедім Қазақстан никандай митинге рұқсат. Ол сізге ескерттік, ертең 16 декабрьде 16 желтоқсанда митингке кейін сізді тағы шығасыздар, сол үшін сіздерге ескерту беріп атырып деп, короче, 2 сағат ұстап мен ДВД-да. Сөйтіп қазір шығарды мен ДВД-да. Сөйтіп Ләззат Досманбетованың сотына қатыса алмай қалдым.